Ассаламу алейкум, ардақ тағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріміз. Судан зардап шеккен Көкпекті ауылының тұрғындары неге жарты жылдан бері тиісті көмек ала алмай келеді? Уәде беруге шебер шенеуніктер тұрғындарға бұл жол не дейді? Шахармыз жылу маусымына толығымен дайын ба? Биыл жылу электр орталықтарындағы негізгі жұмыстар қалай жүргізілді? Делить на два этапа, хотя первый этап, ну сколько по очередям? То, что мы предлагаем, а потом посмотрим второй этап, будем делать. Да, мы вот это как раз... Қаламызда кеше тәртіп сақшыларының жазаға тартылған жандарды таситын арнайы көлігі жол көлік оқиғасына ұшырады. Көкпекті ауылында су тасқыннан зардап шеккен тұрғындар елбасына хат жолдаймыз деп бекініп отыр. Осыдан тура 6 ай бұрын 5 адамды жазым еткен табиғат апатынан далада қалған қараша халыққа биліктен де бөтен аймақтардан да жомарт жандар тиісті көмек бергені белгілі. Алайда тұрғындар жөнделген үйлердің сапасы мен бар шығыны жөндеп өтелмей жатыр деп дабыл қағуда. Осы жөнінде кеше Бұқар жырау ауданының шенеуніктері бір кісідей жиналған ауыл жұртшылығымен кездесті. Мұндарын айтқан, халықтың сұрағы көп, биліктен жауап қысқа болды. По тем деньгам я не могла заменить. Я делала только ремонт. Дом сейчас начинает высыхать. Появляется соловей. Все мои обои отходят. Бұл үрей ешқан 810 түтіні бар Көкпекті тұрғындарының мұңы. 49 отбасы жаңа пәтерлі болдық деп аспанға тақиясын атқаны кеше еді. Бір ай өтпей құрылыстың былығы шығып үлгерді. Жатыр жыл көрінгеннің есігін жағалаған тұрғындар жаңадан бой көтерген үйлердің сапасына наразы танытып, тиісті гуманитарлық көмекте ала алмадық дейді. Одан қалса шағын бизнесін дөңгелет отырған кәсіпкерлерге де биліктегілер жөнді қаржы бөлмепті. Ал мүмбеге шыққан лауазымды адамдар 167 үйге күрделі жөнде жұмыстары жүргізіліп, үкімет қалтасын 618 миллионға жұқартқанын айтады. Гуманитарлық көмектен бөлек банкке қарызы бар 111 азаматтың несиесін бір жылға тоқтатып, 9 студенттік жылдық оқу төлемін босатқанын да жеткізді. Ал дүкені бар кәсіпкерлерге 1,5 миллионға жуық қаражат бөлінген. Ол толық өтелді деген шенділер қайта қарап, қайта тексереміз деп шешті. Сіз айтып отырған соманы қайта қарап шығамыз. Мен сіз елгеткен дүкенді білемін. Я бәрін жоғалттыңыз. Жиыннан соң қалыңыз, біз сізге жеке түсіндіреміз. Айта кетек, ағымдағы жылдың 30-шы наурызында күннің күрт жылуынан ерген қар 50 баспананың қабырғаларын 4 шаққа лақтырып, су деңгейі 2 метрге жеткен еді. Көше біткенге қойылған бөгеттердің өзі шыдас бермей, мал мүлік пен 50 баспана су астында қалып, 5 адамды жазым етті. Алайда 50 жылдан бері жарылмаған дамбының не себепті сыр бергені әлі белгісіз. Оған жауаптыны табу 6 айдан бері оңай болмай отыр. Бір-біріне сілтеген екі фирманың біреуіне қатысты қылмыстық істің қозғалғаны ғана мәлім. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Мемлекет атынан бізде өтініш бердік. Қылмыстығы сотқа өткен соң әрине бәрі белгілі болады. Жиналған жұрттың көбісі неге жауапты дамбы иесі сотталмайды деген сұраққана мазалаған еді. Сұрақ семіз болғанымен жауап арық шықты. Осылайша кезекті жиыннан қарындар ашып қайтқан жұртшылық енді елбасына хат жолдаймыз деп бекінді. Гүлназия Мейірханқызы, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармыз жылу маусымына толығымен дайын. Биыл негізге жұмыстар жылу электр орталықтары мен жылу қазандықтарында жүргізілді. 2014-2015 жылдарға жылу беру маусымына дайындықты қорытындылаған Андрей Липунов облыс әкімінің алдында осылай деп мәлімдеді. Билік өкілдері де осы қыста қарағандылықтардың жаурамайтынына сендірді. 2014-2015 жылдарға арналған жылу беру маусымында бекітілген кестеге сай қаладағы үйлер жылу беру маусымына толығымен дайын. Алғашқы жылу әлеуметтік нысандардың ішінде денсаулық мекемелері мен білім ошақтарына берілді. Одан бөлек Теплотранзит Қарағанды жауапкершілік шектеулі серіктестігі инвестициялау бағдарламасы бойынша тұрғын үйлердегі жылу есептегіш қондырғыларын жаңартып, көптеген қазандықтар қалыпқа келтірілген. В первую очередь включились. Жоспар бойынша жылу жүйелерін бірінші қазанда іске қостық. Бізде 892 шақырым жылу жүйелері бар. Сонымен қатар 13 магистралды жылу жүйесі мен 48 насос станциялары бар. Барлығы дерлік қысқа дайын. Техникаларымыз ескіріп, жаңартылуды күтіп тұрған жағы да бар. Тұрғын үйлер қыс мезгілін алаңсыз өткізсе болғаны. Қала тұрғындарының қақаған қыстан қиындықсыз шығуына аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков те алаңдаулығын білдірді. Облыс әкімі Теплотранзит Қараған жауапкершілік шектеулі серіктестігімен Қараған жарық мекемесін аралап, қысқа дайындықтың қорытындысын тексерді. Андрей Ляпуновтың сөзіне құлақ асқан облыс әкімі айтылған деректерге былайша жауап берді. Как раз перед
Қаланың жылу маусымына дайындығын күнделікті бақылауда ұстап отырамыз. Көріп отырған көрсеткіштер мен іске асырылған жұмыс қорытындылары қысқа мерзімде дәл осылай болып шықса болғаны. Себебі қақаған қыста тұрғын үйлерде келеңсіздіктер орын алмауын нақтылап алған жөн. Қыс мезгілін жаз ойла демекші, жылу науқанына қаламыз қаһарлы қыс түспей қылышын сайлады. Тұрғындардың мазасы қашама, әлде жылы үйде жандар тыныштық табама, ол енді уақыттың еншісінде. Мақсат Бесінаев, Қайрат Рашетов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда кеше тәртіп сақшыларының жазаға тартылған жандарды таситын арнайы көлігі жол көлік оқиғасына ұшырады. Ауди маркалы көлігімен соқтығысқан полиция машинасы аударылып қалған. Хабер болғанда ешкім зардап шекпеген. Оны көрген әскери бөлімнің сарбаздары айыпталушы адамдар қалған аударылған көлікке көмекке келген. Ал ішінде қанша адам болғаны туралы ақпарат айтылмаған. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Ал облысы әкімі сапармен Жезқазған өңіріне барып, Сәтбаев Ұлытау елді мекендерін аралады. Аймақ басшысы аталмыш елді мекендердің әлеуметтік экономикалық кешенді даму жоспарымен танысты. Өркендеп келе жатқан өндірісті өлке еліміздің дамуына үлес қосуда. Толығырақ әріптесім Жанабек Наровтар қатысын. Жезқазған өңірінде Қазақмыс компаниясы кенді өлкенің қазбабайлықтарын өңдеп іске жаратуда. Әкім Жезқазған кентіндегі жаңадан салынған тұрғын үй құрылыстарында барып көрді. Биылғы жылы 2 пәтерлі 24 үй қолданысқа берілмек. Оған қоса мердігерлер мен аулаларды абаттандыруға да келісімшарт жасалған. Келесі сапарында Сәтбаев қаласының әлеуметтік экономикалық даму жоспарын жергілікті шенеуніктермен бірге талқылады. Бұл жерде халықтың саны есептеп, бұл 10 жылға жасалған ПДП ғой. Иә. Бұл жерде 10-12 мың халық тұрады деп есептелген. Облыс басшылары Қазақтың қасиетті мекені Ұлытау ауданына да барып, өлкедегі болып жатқан жаңалықтармен танысты. Жошыхан, Алашахан жатқан Қазақтың ортасы өрлеу үстінде. Нұрмұхамед Әбдібеков қастерлі өңірде Қазақмыс корпорациясының спорттық сауықтыру кешеніне бас сұқты. Все хорошо, 50-метровый, да? Стандартный. Жезқазған мен Сәтбаев мыс өндіріп, болат құйып, аймағымыздың өндірісін өркендетсе, Ұлытау Қазақтың тарихи астанасы. Бұл өлкенің дамуы еліміздің де келешегі деп атап өтті облыс әкімі. Жанабек Наров, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлемдегі бар жақсы балаларға. Дәл осылай ұрандатқан Октябрь атындағы аудан әкімшілігі бүгін мүмкіндігі шектеулі азаматтарға зор қуаныш сыйлады. Бегапарк ойын сауықтыру кешенінде тіркеуде тұрған 20 баланы сайқымазақтар ертегі әлеміне жетектеді. Октябрь ауданы әлеметі көмек көрсету бөлімінде бүгінде 400-ге тарта азамат тіркелген. Оның 156-сы кәмелет жасына толмаған балалар. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндердің қоғаммен бірге дамып араласу үшін ұйымдастырылған іс-шара дәстүрге айналған. Биыл бөлім мамандары олардың сыңғырлаған күлкісін тағы бір есту үшін арнайы Бегапарк ойын сауықтыру кешенінің қызметіне жүгінген көрінеді. Мақсаты негізі мүмкіндігі шектеулі адамдарға қамқорлық көрсету, олардың құқығын қорғау жағдайында бізде бекітілген шара.
Балларды сайқымазақтар ертегі әлеміне жетектесе түрлі түске боялған әткеншектер оларды әбден қуанышқа бөледі. Жарым жандардың жүздерінде қуаныш, көздерінде бақыт отын көру оңай болды. Бегапарк қызметкерлері оларға күлкі сыйлау біздің парызымыз дейді. Центр развлечений Бегапарк. Бегапар ылғи қайырымдылық акцияларын өткізіп тұрады. Ол балаларға қуаныш сыйласа, бізге бақыт сыйлайды. Өз кезегінде ата-аналарда барша ұйымдастырушыларға алғыстарын жеткізіп тарасты. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандыға Мәскеу олимпиадасының қола жүлдегері Александр Ицкевич пен Айдын Смағұловтар келіп, жергілікті жаттықтырушыларға арнап семинар өткізді. Тек кеншілер шахарының жаттықтырушыларынан бөлек қостанайлық, ақмолалық мамандарда білікті ұстаздардың тәлімін тыңдауға жиналған. Бұл семинардың өткізуіне спорт және туризм академиясы мұрындық болып, жиынға қатысушыларға барлық жағдайлар жасады. Аталмыш шараның бірінші күні теориялық сабақтар өткізіліп, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы Михаил Шепетюк пен олимпиада ойындарының жүлдегерлері Айдын Смағұловтардың дәрістері оқылды. Қазір қарағанда өтіп жатқан семинар бұл биылғы конфедерация деген федерацияның берілген мақсаты бұл тренерлары жылы, биылғы жыл, сондықтан осындай конференция өтіп отыр. Мына конференцияда біздегі қазір басты мәселе мынау жас тренерларды лекциямен жас өспірімдерді қалай дайындықтыға жеткізу, олардың білімін қалай көтеру. Сонымен қатар семинардың практикалық бөлігі Дзюдо Азия спорт залында ұйымдастырылды. Қазақстан ұлттық құрама командасы жаттықтырушының көмекшісі Александр Ескевич әдістер көрсетті. Бұл спорт түрінің қыр-сырын атап өтті. Қазақстан құрама командасының консультант боп алып келген аға бапкер ретінде Ицкевич Александр Владимирович деген, ол бірнеше жыл, бірнеше жыл бойы әлем додада өзінің жаттықтырушы ретінде рейтинг бойынша әлем додада дзюдодан мықты бір жаттықтырушылардың бірі болып есептеледі. Қазіргі уақытта Қарағанды өңірінен Максим Рак, Ержан Шынкеев, Қайрат Ағыбаев сияқты белді балуандар шығып, ел намысын қорғауда. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жекпе-жек спортының шеберлері каратэ спортынан өткен әлем біріншілігінен олжалы оралды. Қол жекпе-жек сайысынан Дулат Ақпанбетов 60 келіде алтыннан алқа тағынса, Абылайхан Серіков пен Әділжан Мақсұтовтар күміс жүлдеге қол жеткізді. Сонымен қатар каратэ спортының шеберлері Сергей Чернов пен Махабат Тұрлыбекова да бірінші орыннан көрінді. Қол жекпе-жек сайысынан Ресейдің Санкт-Петербург қаласында өткен әлем біріншілігінде 300-ге жуық спортшы бақтарын сынап, жүлделі орындар үшін таласты. Қарағандылық жаттықтырушылар Николай Шедин мен Георгий Абназаровтың 10 шәкірті де Ресейде өткен додада өз өнерлерін көрсетті. Солардың арасынан 60 келіде Дулат Ақпанбетовтің бағы жанып, бірінші орынға қол жеткізді. 60 салмақта қатыстым. Бірінші бойымды мен Россия спортшысымен шықтым. Ол өте мықты маған қарсыласы болды. Оны ұтып, Чехия спортсменімен шықтым. Чехия спортсмені аса қиын болған жоқ. Онымен 12-3 балмен ұтып шықтым. Және де финалда қырғыздың спортсмені, өте мықты спортсмен, оның алдында да көптеген дәрежелер көрсеткен, оны 47 секундта балуанмен ұтып шықтым. Ал Португалияның Армада қаласында өткен каратэ спортынан әлемдік додада жерлестеріміз 6 жүлдені қанжығаларына байлап, ел абыройын асқақтатты. Қыздар арасынан Махаббат Тұрлыбекова қарсыластарының барлығын айқын басымдылықпен жеңіп, спорт шебері атағын орындады. Сонымен бірге ең ауыр салмақта Дархан Арамовтың жолы болып, бірінші орын иеленді. Мен 16-17-19 категория салмағында болдым. Салмақ абсолютка болды. Онда 5 адам болды. Салмағында 5 адам болды. Сол 5 адаммен жеке-жеке шықтымда жеңдім. Ең қиын соперник ол бізде Португалия, Африка, сосын Украина болды. Енді каратэ спорты шеберлерін таразы өтетін ел біріншілігімен Теміртау қаласында жалауын көтеретін республикалық жарыс күтіп тұр. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.